Қызылордалық Дәулет Шәлтенов өндірістік жарақат алып бір көзінен айрылған. Айтуынша, былтыр қарашада Ақтөбедегі темір жол мекемесінің бірінде химиялық қоспа жарылған. Күйік шалып ауруханаға түскен. Компания алғашында көмек көрсетіп, одан кейін хабарсыз кетті дейді. Енді ол тиісті өтемақыны талап етуде. Дәулет темір жол мекемесінде 2 жылдан аса жүргізуші болып жұмыс істеген, ал оқиға болған күні басшылары оны басқа компанияға іссапарға жіберген екен. Айтуынша, онда көлік жүргізіп қана қоймай, жұмысшыларға жәрдемдескен. Сол кезде оқыс оқиғада күйік шалып, көз жанарынан айырылған. 2 рельстің ортасында жана балықтатын, шопты не қылатын, вартететін не қосы, алюминий термит, атасы 3000 градуста оттегі, жарты метр жерден жарылып кетеді мен. Қазір Дәулет еңбекке жарамсыз. Оған үшінші топтағы мүгедектік берілген. Жары дәріге қыруар қаржы жұмсап отырмыз дейді. Ал мекеме тарапынан алғашында 2 миллион теңге жәрдемақы берілген екен. Айтуынша, одан кейін басшыларынан хат хабар болмапты. Мекемеден берілген бір 2 миллион теңге солдымда болған жоқ. Оның операциясына ештемесіне де жетпейді ол ақша. Бір несі ол мүшесі ол кәдімгідей күйіп қалып, 100% көрмей қалып отыр ол деген. Екінші көзіне шауып жатыр қазір деген. Сот сараптамасы Дәулеттің жарақатының ауыр екенін растап қорытынды шығарды. Шетелдік дәрігерлер болса, оның көзін алмастыру үшін қомақты қаржыға жеттігін айтуда. Алайда 6 баламен пәтер жағалап жүрген отбасында мұндай мүмкіндік жоқ. Сондықтан мәселені заңдық тұрғыдан шешу үшін сотқа жүгінбек. Балдары 18 жасқа толғанша тиісті көмегін көрсетуі тиіс. Және бұл жағдайда енді бұл кісілердің өзінің үйлерде жоқ болып тұр ғой. Сол үй жағдайына арендалық болса да бір көмегін тигісте дейді. Жүргізуші болып тұра, басқа мекемедегі өндіріске араласып, енді көзінен айырылып қалғандықтан, енді жаңағы екі мекеменің де адамдары бірлесіп бізге көмек беру керек шығар деп санаймыз. Дәулеттің өндірістік жарақат алғанын жұмыс жасаған теміржол мекемесі де растап отыр. Олар өздері бөлген қаржының емге жеткіліксіз екенін де мойындайды. Еңбек кодексіне байланысты берілген барлығы бөлініп тұр ғой ақшалары. Оның артығын қалай біздің енді кәсіподақтың жанынан берілетін тек аз ғана көмектеріміз ол жылмалық ол ештеңе өзгертеді деп айта алмаймын, бірақ көмек беруге дайынбыз. Дәулеттің сөзінше дәрігерлер көзін алмастырған күнде де 100% көретініне кепіл жоқтығын айтқан. Дегенмен Дәулет үміт үзбейді. Мөлдір Тоқтасынқызы, Жасұлан Мәлік, Астана Таймс, Қызылорда.